тәжірибелік дағдылар орталығында клиникалық дағдыларды оқыту. Клиникалық дағды аталуы қуық катетеризациясы. Оқыту мақсаты дәрігер интерндер және студенттерге қуыққа катетеризация қоюды тәжірибе жүзінде меңгеру. Медициналық құралдар мен жабдықтар тізімі, 5 жасар бала манекені, сәйкес диаметрімен эластикалық катетер, тұйық шектелген ұшымен және бүйірінде тетіктермен анатомиялық пинцет, латексті қолғаптар, мақта шариктері, дәке салфеткалар, фурацилин ерітіндісі, глицерин немесе вазелин майы, лоток, несепті жинайтын ыдыс, дезинфекциялайтын ерітінділер мен ыдыс, астына салатын пленка, жуындыру үшін антисептикалық ерітінді, дағдының орындалу алгоритмі, процедураға дайындалу, науқаспен сенімді қарым-қатынас құрамыз, науқасқа процедураның мақсатын және жүргізу жолын түсіндіреміз, оның келісімін алып, жасауға болмайтын жағдайларды толық ескереміз. Науқастың жамбасына пленкасын саламыз. Пленканың үстіне суднаны қоямыз. Науқасты жуындыру үшін керекті жабдықтарды дайындаймыз. Сыртқы жыныс органдарын жуамыз. Перчаткаларды ауыстырып, катетеризация жасауға қажетті жабдықтарды дайындап, пинцетті оң қолымызға аламыз. Науқастың жыныс мүшесін сол қолмен көтеріп, оң қолмен пинцет пен дәке салфеткаларды алып, фурацилинге батырып, жыныс мүшесін жуамыз. Дәке салфетканы ауыстырып, несеп шығар каналдың тесігіне 1 минут оны залалсыздандыру мақсатында фурацилин ерітіндісімен басамыз. Салфетканы дезинфекциялау ерітіндісіне тастаймыз, пинцетті ауыстырамыз. Перо тәрізді жұмсақ катетерді ұшынан пинцетпен 4-6 сантиметрде қалдырып ұстаймыз. Катетердің сыртқы ұшын қолдың сыртына алып және оң қолдың 4-5 саусақ аралығына қысамыз. Катетердің ұшына стерилді вазелин жағамыз. Сол қолмен жыныс мүшесін көтеріп ашып, оң қолмен ақырын катетерді несеп шыққанша 4-6 сантиметрге енгіздіреміз. Пинцетті дезинфекциялау үшін лотокқа тастаймыз. Несеп тамшылап шыға бастаған кезде сол қолмен іш пердесінің үстін қуық төбесінен басамыз. Катетерден несеп шығу өздігінен тоқтағанда катетерді жайлап аламыз. Катетерді дезинфекциялайтын ыдысқа саламыз. Перчатканы шешіп, дезинфекциялық ыдысқа салып,
барлық құрал жабдықтарды дезинфекциялауға жібереміз. Қолды жуып кептіреміз.